Облыстық әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырысы өтті. Жиында балаларға арналған қосымша білім беру бағдарламаларын іске асыратын ұйымдардың тізімін қалыптастыру жөніндегі комиссия мүшелеріне қатысты тәртіптік іс қаралды. Мамандардың айтуынша, мемлекеттік тапсырысты орналастыру жөніндегі комиссияның жұмысы сапасыз жүргізілген. Салдарынан кейбір үміткерлердің өтінімдері негізсіз қабылданбай, біліктілік талаптарына сәйкес келмейтін өтінімдер қанағаттандырылды. Осылайша комиссия мүшелері мемлекеттік қызметке нұқсан келтіретін әрекетке жол берген. В частности, конкурсные комиссии были необоснованы. Атап айтқанда, конкурстық комиссияның шешімімен Дарын 22 Skillbox серіктестерінің өнімдері негізсіз қабылданды. Сондай-ақ, комиссия Димар Групп серіктестігінің 60 орындық футбол спорт секциясы бойынша мемлекеттік тапсырысты іске асыруға өтінімін қанағаттандырды. Алайда, олар конкурстық комиссияға 10 жыл бұрын жасалған санитарлық эпидемиологиялық қорытындыны әкелген. Ал тәртіп бойынша мұндай құжаттамалардың мерзімі 1 айдан аспауы шарт. Комиссияның жүргізген жұмысына шағымдануға негіз болған шешімдер қабылдау кезінде қолданыстағы нормативті құқықтық актілердің заңнамаға қайшы келетін тұстары анықталды. Біліктілік санатын айқындау кезінде комиссия мүшелері нормативті құқықтық актілерді басшылыққа алғаны және шешімдер заңнамаға сәйкес қабылданғаны белгілі болды. Изначально нужно было предусмотреть. Айтатын не бар? Бастапқыда әлеуметтік саяси жағдайға теріс әсер ететін сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін қарастырылуы қажет еді. Балаларына айналысатын істері болмағаны нашар. Мұндай үлкен көлемдегі қаржының ысырап болуы өте қиын мәселе. Әдеп жөніндегі кеңес мемлекеттік қызметке нұқсан келтіретін теріс қылық анықталғанын мәлімдеді. Комиссия мүшелеріне қатысты тәртіптік істерді тоқтату туралы шешім қабылданды. Анар Рахымжан, Зарина Бекқалиева, Дархан Мұжыбаев, Көкше ақпарат.